Привет, привет, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Я ютубер. Бүгін, достар, біз пияздан сок жасайтын боламыз. Кәдімгі пиязды алдым. Осы пияздың қазір сок жасайтын боламыз. Мен шынайы сок выжималка сатып алдым. Қазір қалай сок жасайтынын көретін боламыз. Бұл өте хит товар болып жатыр. Қазір бәрі осыны сатып алуда. Ендеше бастайық. Осы екі пияздан қанша сок шығатынын көреміз, достар. Ай. Уа, қараңдар, достар. У, қанша сок шықты. Уже көзім ашып жатыр ғой. Міне, қараңдар, достар, қанша сок шықты бізде екі пияздан. Ал ендеше қазір сокты, пияздың шырынын қазір ішіп көремін. Лайк басып қойыңыздар, достар, комментарий қалдырыңыздар және де подписаться басуды және тіркелуді ұмытпаңыздар. Өте ащы пияз екен, достар, өте ащы пияз екен. Міне, достар, осынша шырын шығады екен пияздан. Бұл дегеніміз осылай. Егер видео ұнаған болса, достар, әлбетте, лайк, подписаться батырмасын басуды ұмытпаңыз және де комментарий қалдырып кетіңіз. Өз пікіріңіз, сіздің пікіріңіз өте маған маңызды және қазақ тілді контентті біргелікті қолдайық, достар.